Алдағы уақытта еліміздің әр өңірінде ассамблея жанынан қазақ, орыс, ағылшын тілдерін оқытатын мектептер ашылу қажет. Бүгін Петропавл қаласында өткен Қазақстан халқы ассамблеясы кафедрасы қауымдастығының республикалық отырысында осы мәселе сөз болды. Елбасы халыққа арналған жолдауында үкіметке үш тілді оқуға кезең-кезеңмен көшу керектігін тапсырған болатын. Шараға қатысқан мәслихат депутаттары, этномәдени бірлестік өкілдері бұл міндеттерді жүйелі орындаудың жолдарын қарады. Бірнеше жыл бұрын кейбір мектептерде осы үш түрлі тұғырлы тілді меңгеру үшін класстар, сыныптар ашу деген сондай болған, ол жұмыс басталғанда. Енді міне осы жаңа жолдау тағы да түрткі болады. Ассамблеяның негізінде құрылатын мектептер, үш тілді меңгеретін базасы бар мектептерде. Сондықтан енді ассамблея өзі сондай міне тырысып, өзі сондай іс қолына алып жатыр.